Бүгінгі видеода көретін контенттеріңіз өте әдемі и қызық болып шықты. Сендерге ат душ рахмет. Өздеріңнің активтеріңді тоқтатпай жатсыңыздар. Лайк пен комментариямен. Әрине барлығын оқып жатырмын. Әдемі комментариялар барлығы. Енді превью мен названиядан көргендеріңіздей, бұл видеода мен су үстіне үй салдым тағы да. Но ол бірақ необычный болып шықты. Ішінде фермасы бар. Еще ол нефтевышканың дәл қасында. Әрине оның барлығын жасау оңай болған жоқ. Көптеген уақыт кетті. Но бірақ сендер поддержка беретін шығарсыңдар деген ойдамын. Видеоза кішкентай реклама и видеоны жалғастырамыз. Варкей промокодымен 0-0 баланс ал. Так. Шо почем? Чо почем? Ё-моё, қыстан шықтым ба не? Негізі жақсы жерден шықтым бар о, как бы. Так. Бүгін деген картаны былай қарап отырмын. Бүгін әдемі идея бар негізі менде. Маленькая нефтевышка на жерде, да? Уже превьюден видеоның атынан байқап отқан шығарсыңдар. Нефтевышканың қасына дәл осы жерге МВК-дан үй салғым келіп отыр. Су үстіндегі нефтевышканың қасында. И ол жерде тек қана үй болмайды. И еще ол жерде ферма болады бізде. Ферма. Иә, өздерің білетіндеріңіздей, мен судың үстіне бірінші рет емес үй құрастырып жатқаным. Алдыңғы үй құрастырғандарымда ол жерде просто так МВК бункер болды. Ал осы да МВК бункермен қасына ферма құрастырайын дедім. Өздерің ойлап қараңдар, судың үстінде МВК бункердің ішінде ферма болады. Оны іске асыру үшін бізге өздерің білетіндеріңіздей көптеген ресурстар керек. Ал ресурстарды жинайтын жақсы жер таптым. Жан жағымда толып тұрған эрталардың ортасына тұрайын дедім. А бірінші ол жаққа бармай тұрып, бірге не жететін үйдің ішінен екінші верстакты алдым. Дәл қасында сфера болды. Жай мен сфера жақтан компонентпен бастайын дедім. Так, ең үстіндегі енді сочный үш ящик. Так, оружие беріп қаламын екен. Тек қана компоненттер. Так, біз деген қазір сферадамыз. Ема карга шыққан, мына жерде бар ғой. Так, аргаға кәм всегда барғым келіп тұрады енді. Но енді оружие жоқ әрине. Так, мына жақта склад бар, аэропорт бар, мына жерде отход бар да, канализацияда. Так, маған пока енді нефтеушкаға үй салуға пока ресурстар жинаймын дегенге шейін бір кибитке салып алып, бір жерде тұру керек бір кәм. Ондай қатты палевна жер емес, енді қысқа тұрмайтын шығармын бір жазға бір жақын жерге. Міне осы жер нормальный болады ау деп ойлап отырмын. Қараңдар, барлық эрты жап жақын. Тек карттан алып, тек эрталардан жүгіре беруге болады. И ресурстар заодно фармить етіп, бұйырса будущем үйге. Әрине мана айтқанындай ферма жасайын деп отырмын. Так, онда кеттік складқа барайық. Складтан шығып осы жаққа барамыз жаймен. Складтың қасында бір металлический түрінен қараңдар. Походу складтың қасына әдейі салған сияқты, чтобы ана жақта ящиктерді лутать ету үшін. Еще мына жақта ящиктердің көбісі залутный. Аха, ондай болатын болса ана адам онлайн шығар. Бірақ енді былай резетіліп отырған жерлерін көріп тұрған жоқпын. Қасына барғым келіп тұрған жоқ, менде қазір ресурстар көп. Міне жап жаңа тасталған мынау даже. Бұйырса келеміз онда ол жігітке. Так, өз құрастыратын жеріме келдім. Негізінде мына жерде адамдар тұрады екен, мына қараңдар. Екі почти нормально так средний үй. Мынау енді Макс 2 сервер болғандықтан бұл жерде енді қазір қазақ кеңдері жүреді ғой, калашистер ғой бұл жақта уже көбісі. Так, маған деген бір басқа жерге бару керек болып тұрған сияқты, чё-то бар ғой. Так, жақсы, не де болса міне осы жерге құрастыра берейін. 2x2. Так, жаңа қалған екінші верстагымыз халявный. Печкілерді жаймен осы жерге қоя берейік. Так, мына жігіт жаймен қайнай берсін не де болса. И бізде деген скраб бар, давайте. Біздің үйімізді рейдет кетпей тұрған кезде скрабтар мен керек заттарды изучать етіп алайыншы. Бірінші эрті лутачтуға баратырмын. Қасымда тұрған раттауынға. Бәссаған, нонсы толкам ауада шып тұрған ящик. Ааа, мынандай ящик қос. Ішінен ресурс түсу керек мынаның деген. Так, бүйтіп атсаң түспейді, а? Мынаны коптермен келіп ұлдатып істесің.
походу. Так. Ема. Бұл жерге де келмегелі көп болыпты. Найс, ферманың заттарын, бірталай заттарын шығарып алдым, я уже ферманың бар ол. Самый главный синий гарчик алдық, бұйырсак аэропортқа барамыз. Насыстарды үйге апарайық. Бұйырса будущим жасайтын фермамның заттарын жаймен-жаймен изучать деверейін. Так, вот и изучалка. Е-мое, в шоке, просто в шоке. О, тағы да ферманың заты. Е-мое, мына жақта ботлар жүретін қылып қойған ба не сонда? Осы ғой міне енді, эртларды көп тонамасаң, білмейсің. Опа, мынаның ішінде де боты жүр. Е-ма. Аха, енді просто так ішінде крысалар отыра алмайды деген ғой бұл деген. Сол үшін жасақ қойған ғой бұны. Баяда деген көбінесе крысалар отыратын еді осының ішінде. А қазір іш отыра алмайтын қылып саған, сол үшін бот алып қойған ғой. Молодец бір жағынан. Красная карточка. Ух, блин, турель, ё-моё, как раз керек болады бұл деген турель бар ғой. Так, мына жақтарда ангарларда да бар ғой. Ешіктер солардың бәрін ұлтатсек, бүгін енді кәм әрті ұлтатсеуден чемпион болайын деп тұрып не де болсам. Так, бізге нандай патрондар келді. На патрондар та изучать солайын. Нормально, 500 скраб бар әлі. Әлде де зат изучать тұғы олады екен. Так, тезірек фармить ету үшін бұр сатып алдым. Қорсым мұна киркамен деген 10 сағат жүретін сияқтын. Как раз қыста жүрім ғой қазір. Мен өмше нормально так ресурс фармить ету сайтшарында ойлап отырмын. Чо-то тас көріп тұрған жоқпын бірақ бар оң. Ух, ё-моё, не дейді құдай-ау. А, значит, сачелмен бутырк бақшет батырған қазы кең мұнау кең о. Мұнан үйге апарып тастайым мен. Так, сразу МВК есі қойып тұсаймыз. Оп. Қаз шенок лақтырады не қан? Шенок лақтырады қазір мына жерге. Мен ойымша бұл шенокқа келмейді шығар деген ойдамын адамдар. Сразу лақтырған бойдан қазір ашық бетейін мен. Мынаның ішінен нормаль так оружиялар алып қаламыз бізге. Шенокты қосамын да ары қарай фармить етуге кетемін ғой үшін. Чингл бэнс дейсің одан. Так, үйіміз сау, нормально, е-майо. Енді ресурстар әрине фармить етіп келдім. База жоқ болып тұр енді. Так, мына жақта бізде енді, так, ағаштарын шекен, нормально ағаш шығарып алайын. Так, под шифтом келатыр менде, чё-то ешкімді істеткен жоқ сияқтын. Пока что күте тұрайық. А, жоқ, 35 секунд қалыпты ғой, мәссаған. Ё-моё! Ты чё, вообще что ли, алё? Ема, мыналарда кам тайминг келіп тұрғандарын қараш, просто тайминг. 30 ба, бірдеңе секунд қалған кезде келді еще, да?
И еще щенок-то дорлак пытты. Емака бить меня ракетами от канаки. Шошк пытты, ё-моё. Я база жиры не делал сауру, ё-моё. Ой, саулсын, чатка жазындар, көрдіңдер ғо. Анадам қасындағы досы кил фармит етіп жүр екен. И олар штенге алған жоқ біз дейді. Ой, саулғыр жігіттер. Ох, бәлі, нәрек оңса. Тек MP5 қалдырыпты енді, меніңше тек қана MP5 болған сияқты ғом. О, осыған да саулсын енді, как бы MP5-пен жүреміз қазір. Сендерге жақсы хабарландыру. Осы айдың 23-ші үлкен турнир болады. Әрине оны жасап жатқан Адреналин Сайберлейк. Ол жақта 10 ютубер болады. И 10 ютубер өзінің командасымен үлкен призовойға таласатын болады. Әрине оның ішінде менде бармын, өзімнің командаммен. Призовой, если чё, 2 миллион. И олар еще маған осындай әдемі коробка жерді. Ішінде не бар екен кәбірге көрек. Ішінде өздерің көріп тұрандарыңыздай өте керемет заттар бар. Өзінің мерчі бейсболка. И одан кейін худи. И худилер, футболкілер лас боқ болған, шаң боқ болған. Оған мән бермей қойыңдар. И еще футболка. И еще осындай хат жіберген. И еще 2 энергетик бар. Көп-көп рахмет осындай заттар жібергендер үшін. Ол турнирді прямой эфирде, менің стримімде, и еще Пингер Проның стримінде көре аласыңдар. И еще ол жақты розыгрыштар болады, әртүрлі заттарға. Келіңдер, көріңдер, барлықтарыңды күтем. Так, на жерде ору бір странный бір үй тұр, есігі жоқ. Дәл үйімнің дәл қасында мана осы жерге келген кезде көріп едім. Содан бері әл тұр жалпы. Так, вообще гнить етіп отырған жоқ, былай жақындаған кезде. Еще мына жағы дұрыс салынбаған да, как бы. Мынаны енді рейдет постауға болады, чисто сәчелмен да, как бы. И ана жерде де тағы да бір тас үй тұр. Жалпы бұл үйлердің бәрін бір-бірден рейдеп шығам ба деп ойлап отырым. Нормально так ресурс табылып қалар, как бы. Енді манағандай калашистер келіп қалмаса, а так по-быстрому соло рейдеп тастауға болады. Мына үйде интересно енді. Мен үйден кенг алып шықпаппын. Мынада кодлок тұр, еще үйінде деген печкі жанып отыр, прикиньте. А че, бұндай үйде не печкі жанып отырса? Нормально так ресурс бар шығар бұл үйде. Міне мына жерде печкі жанып отыр, прям идеальный печкі жанып отыр. Жалпы менде вариант бар, жалпы ракета мен сишканы мына байетстен ба алып жүруге болады жалпы. Тарс-тарсына үйді рейдет тастауға болады. Так, давайте байетскитті алдым. Так, мына жақтан еще бізге калаш берді. Міне 2 сишка, 4 ракета кам. Дайын тұр ғой, прям дайын. Так, менің ойымша сразу стенкіден тисе берейін. Комфортный дәл осы жерден ұрып тұр негізінде. А, бүйтсек көрінеді екен, прикиньте. А, бұл үйді мен деген мына жерден ұрсам да болмай ма тек? Жалпы арт жағын көріп қалдым. Так, ешкім көріп тұрған жоқпын. Давай, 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 давай. Найс. Ойбай, турель тұр. Ох, ё-моё. Ема, тағы да ма не? Так, важно, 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 ресурсы дала, затам, затам, с чего? Ема! Пахда мани, алдында дай мани, кэдин буди. Ё-моё, мына ресурстар деген, маған кәдімгі судың бойында деген. Нен, клановый үй соптсауға жетеді ғой мынау деген. Ойбай! Ё-моё, шо-шо-шо-шо, мен кәдімгі қолым қалтырап жатыр кәдімгідей. Қолым кәдімгідей қалтырап жатыр. Так, если чего, ракета алып кетейік, кеттік, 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 кеттік. Тасыймыз аняқта ресурстарды. Ема, зыту керек мына жақтан. Просто фокус болу керек мына жерден деген. Ема. Просто тағы да миллиард ресурс. Просто тағы да миллиард ресурс. Мен мыналардың бастарын одан да шұқылап-шұқылап тастайын да. Идеально просто. Так, топ сетін киіп аламыз бұл жігіттің. Миллиардтаған турель. Үшінші верстак. Ойбай, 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 ойбай. Случайно, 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 әрине. Әрине, случайно қосып жердім. Ема, кәм, қайтып кіре алмай қала жаздадым ғой, кәм, мынаның ішіне. Турельдерді қоссам. Мына қараңдар, мына жақта бір талай зат қайнап жатыр. Яри, мынау угольчар. А, жоқ. Металл дейді ғой.
Просто миллиард таған заттар на жерде. Так, онда олатын болса, алайық, затайық на жерден. Уф. Нандай азмаз алайық осындай. Ажап, менке элка сұтау алайын, элка. Просто үйімде деген қараңдар. Бір ешік, екі ешік, неқті үш, неқті төрт ешік. Лутаойдың ішінде тағы да екі ешік бар. Кәм полный компоненттермен қоса ғой кәдімгідей. Шкафтың іші деген кәдімгідей мөлдіреп қалды кәм. 30-43 мың порық мына жақта деген. По-быстрому, мне қарата жеу кету керек, неқа кебетке құрастырам. И жүзіп барып аквалангпен судың ішінде жүріп тек үйді деген көтеріп тұстау керек. Вот әлі осы жерге құрастырат шарым. И сын жеу барып нефтюшка тонайын берсі. Йо-май-йо, мына жақта енді кәм нормаль так изучениелер кетті. Сишка ракетаны изучать еттім. Тек қана экспа қалып тұр енді. Бірақ енді экспа біз үшін ондай қатты қиын емес болады шығар деп ойлаймын. Қазір үшінші верстакты қоямын да. Верстактың өзімен изучать етіп шығамын. Так. Пришли, как бы мына жерге. Картаның шет жағына келдік. Енді осы жерге 1-1 осында кебетке құрастырам. Обязательно. Так, шкаф қойылды. О, мына жаққа мен спальник алып келуге ұмытып кетіппін әрине. Спальник алып келуге ұмытып кеттім. Қалған заттардың бәрі бар. Так, ящик қойып қояйық мына жерге. Өтірік болса да. Қазір бұл жерде ресурстарды тасуға керек болады. Так, в общем, мына жаққа ондай болатын болса, сетхом 2 қоямыз. Сетхом 2 и ана жақтан мен онда металл, анау мұны заттар алып қайтайын. Фундаментті обязательно мен МВК-дан қояйын деп отырмын. Так, міне, осы лайннан алып кетейін. Қазір үйді полностью құрастыруға. Ал кеттік, ал күн жарық болды. Тіп-тіке өзімнің меткіме қаратам. Балондар дайын. Судың астына кіреміз. Так, пункт назначения. Келген сияқтымын. Так, енді осының астынан жәмен кеттік суға. Нормально такой. Үйімнің дәл алдында нефтюшка жап жақын екен кәм. Жаяу оралам, тиісті балонмен. Так. Міне осы жерге құрастыруға болады. Так, уже ары қарай аса алмаймыз да, походу да. А жоқ. Міне осы жерге дейін құрастыра алам. Опа, кетті ал. Так, 2x2 қылам ба деп ойлап отырмын. Или... қапталдарына нандай треугольниктер салайын ба екен. Ё-моё, неше этаж салып отырмын, құдай білсін бар ғой кәм. Ема, слишком терең екен, су деген слишком терең екен кәдімгідей. Ананың бәріне салу үшін енді ресурсым жетпей қалмай ма деп ойлап отырмын. Жетеді шығар деген ойда, но бірақ ема бір талай уақыт алады екен, но да базар жоқ. Но енді өздерің көріпсіңдер ғой, қаншалықты уақыт алатынын. Поддержкілеріңді күтемін ал. Так, оп-па-на. Судың бетіне шықтық ба кәдімгідей. Зорға дегенде шықтық. 9 кәм секунд заряд қалыпты кәм балонда. Қалғанының бәрі бітті десек болады. Осында енді үйіміз болады. Енді мына кішкентайлардың көбісінде үстінде үйдің ішінде заттар болады, турелдер. И әдейі осындай қылып судың бетіне су тиіп тұратындай қылып істедім, бірақ білмеймін, что-то мына су қайтадан аласа болып кетті ма, бірдеңе болып кетті, білмей отырмын енді қалай. Фермама су тасайтынды. А, міне, осындай болып анда-санда келіп тұрады екен су. Міне қараңдар, бірінші этажда бізде ферманың суды тасайтын зат болады әрине. Ферманы шашып тұру үшін. Енді қазір стейблды қарайық. Ема 12 стейбл дейді. 12 стейбл, прикиньте, 12. Йо-майо, екінші этаж сала алмай қалмайын ба екен әйтеуір. Аха, 1, 2, 3, 3 этаж сала аламын екен. 3 этаж. А, жоқ. Ема, даже екінші этажда сала алмай, прикиньте. Былай жасап көрейін. Фермаға өте қиын болайын деп тұр. Но былай енді құрастырылып тұр енді осы лайыннан да. Мына шкафта қоя алатын шығармыз мына жерге. Иә,
Даже шкафта койлат, но, білмейм, бұдан артық мен уже көтер алмайтын шығармын мен. Қазір көрейік. Иә, міне. Тек қана осы этажда өмір сүре аламын тек. Білмеймін енді. Мынадан кейін мен енді қалай ферма құрастырамын, қай жерге ферма құрастырамын, мен маған сол қызық болып отыр. Негізінде шыны керек. Но әйтеуір бірдеңе қылып 3-ші этажды салуға тырыстым. Енді бұл үйдің 1-ші этажында фермаға су беріп тұратын зат. 2-ші этажында өзімнің лутовойым, ал 3-ші этажда әрине біздің фермамыз болады. Ал оның 4-ші этажында толып тұрған төрелдер үй коптерне болатын болады. Все, ең шикарный үйлердің бірі болды енді. Так, мына жақта енді көп деген төрелдер тұрады. Ветрогенераторды үстіне қарата көтер алсам, әрине көтерем. И мына жерде ветректор тұрады. Ну, терезелер да, в общем, жауып тұратын. Аттарын ұмытып қалып тұрмын. Мына жақта полностью енді ферма қыламын деп ойлап отырмын. Енді мынаның 3 гретка қоятын шығармын, мынаған 3 гретка. А мынау уже 2-ші жаққа көтерілетін бізде әрине есік. Енді үйді салып бітіргеннен кейін ресурстардың барлығын тасу керек. Ауыл ресурстарды хоммен тасай алмайсың, а мына жаққа сетхом қоя алмаймын су үстіндегі үйге. Сондықтан да жаймен коптер алайын дедім. Екоптермен жаймен асықпай тасаймыз. Барлығы безопасно болады. Так, бірінші подход кетті ал. Главный ресурстарды алып баратырмын. Верстакты алып баратын, қазір ветерина қойатын ана үйлердің бәріне. Бірінші үйлерге үйге заттардың бәрін тасып болғаннан кейін жаймен электроника жасап, ферманы жасап, жаймен турелдерді қойып бастайтын шығармын деп ойлап отырмын содан кейін. И сосын жаймен 1-2 үйлер бар жалпы. 3 үй бар, рейзетін. Как раз коптерымыз бар. Ана үйдегі полный ресурстардың барлығын тасу үшін коптермен 5-6 рет барып келдім. А оның барлығын сендерге көрсеткенен пайда жоқ сияқты. Сендерге не интересен ашар. Ең қызықтарға кетейік. Қалай ферма салғаным, и алдағы уақытта рейд еткендер. Просто су үстіндегі МВК бункер ферма үй болды. Мынау деген кәдімгі самый топовый үйлердің болды ғой. Үйлердің бірі. Енді мынандай үйлерді мен енді күнде құрастыра бермеймін. Әрине, жаңағы үйдегі ресурс болмаса бар ғой. Мен мынандай үй құрастырмас едім, есте шыны керек. Все, полностью МВК үй болып шықты енді. Бір-екі жерлері металл болып қалды енді, но бірақ самый главный потолоктар, самый главный лутовойдың қапталдары бәрі МВК. Енді қазір МВК есіктер қоямын. Нормально. Коллекциямызға қоса береміз. Так, үйдің ішіне турелдер қойып бастайық. Так, үйдің ішінде жақсы. Бір турель бола берсін. Бір турельден қояйын. Әр углға бір турельден. Все, турельдің бәрі жетті кәдімгі. Жайме ЛК-ны салып қояйын мына жерге. Бәріне кәм балтовка ЛК-дан қоямын. Үйдің ішіндегілердің бәріне де, и сыртқадағыларға да бәріне де қоямын. Так, мен сендерге так үйді бір көрсетіп жіберейінші сыртынан. Міне бізде нефтевышка, міне дәл қасымызда. Бұйырса мына балонмен жүзіп бара аламын даже. Жаяу коптер керек емес. Үйдің сырты міне осындай. Кәм полностью МВК ветрактормен. Просто жесткий и шикарный болды ғой. Все, еще ток на жерде. Кәм енді мынаның бәрін бет қосқан кезде турелдер қосылу керек енді әрине. Иә, міне қосылып тұр бәрі. Бәрі қосылып тұр. Просто идеально тұр енді. Если бізге рейд жасаватса, анау мынау болыватса, сразу қос жері қоямыз. Давайте пока что сүндіре отырайық. А то мынау кәдімгідей басты ауыртады әрине. Үлкен грядкілер сыйды біреу тек қана. Жақсы. Үлкен сыймаса кішкентайын қоямыз. Чем проблема на туре. Все идеально.
Осы кезде күтпеген жерден бір проблема табылды. Бізге фермаға ең главный зат ол су. Ал мен манаға айтқанымдай бірінші таждан су тартып тұратын аппаратпен су құям ғой деп ойлап едім. Но бірақ барлығы менің ойлағанымдай емес екен. Ойынның правиласы бойынша бірінші таржға ештеңе қоя алмайсың су болғандықтан. Даже су тартып тұратын насосты да. Соның кесірінен суды қоя алмадым. Енді оның барлығын ручной жасау керек болды. Әрине, канистрлармен шашамыз. Ол үшін бізге бандит кемпке барып, канистр алып қойту керек. Мәссаған. Жақсы. Түсіндім. Түсіндім. Мына жерге никак қоя алмайсың деп тұр ғой бізге. Никак. Опана, так, в общем, ПВО сатып алдым, өздерің көргендеріңіздей. Енді мен ПВО-ны бар ғой да, даже мына жаққа қойғым келіп отыр. Так, міне осы жерге қойылады шығар. Опа, міне, мына жерге қойылады екен дәл. ПВО-ны былай қоямыз, не? Өзім кетіп баратқан кезде, былай-былай шыншың кезде ПВО-ны қоспаймын. Если адамдар келіп, мына түрелдерінде ракетамен, скоростной ракетамен жарғысы келіп жүрсе, если былай-былай, сол кезде ПВО-ны қосып жіберем, и ПВО-дан жігіттер қашатын болады ғой. Так, ветрогенератор алдым. Енді осы жерден ка ветрогенераторды үстіне қарата көтеру керек әрине. И жаймен уже фермерстваға саладым. Так, давайте егейік не де болса. Оу, жеткенше, жеткенше әрине. Так, енді осының бәріне төгіп тұрсайын. Чего? Water 0 дейді. Межа, түккен суларым қайықты сонда. Ема, кәм, вообще, кәм, фермер стоме, айналдырғызбады ғой мыналарын деген кәрін бірей. Нанғараңдар, су толмайды ішіне даже. Судың бәрі астына ағып кетіп отырма типа сонда, қалай-қалай. Ема, нанғараңшы мен, кәм, барымша, барымша просто. Фермер стоме, айналсайын десең, мынанғараңдар, даже суға грядкеге су құйылмайды ғой. Бәлін, кәм, адамның... Яшыны керек осы кезде настроениң бәрі кетіп болды. Манадан істеп жатқан фермамның біреу жасалмай қалды. Даже су құйғызбайды. Менің ойымша бұл сервердің өзінің плагинінің кесірінен сияқты. А басқа серверлерде бұл зат жасалынады негізінде. Но енді бұйырмады енді. Но пастырация еттім. Барымша істедім. Конечно, сендерге ұнаған шығар деген ойдамын. Келесіде есте болады фермер ұстамен судың үстінде жасай алмайды екенбіз. Но главное сендерге ұнаса болды ғой. Опа. Все, все идеально. Так, менде бір екі үй бар жалпы резететін. Төрт сиха алайын. Әрине, қандай үй екен өздерің біліп тұрған шығарсыңдар. Вот, міне мына үйді. Төрт сихамен оформить жіберсек қалай болады екен деп ойлап отырмын. И мына пещерада адамдар тұрады, походу бар ғой еще. Ойбай, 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 ойбай. Коптерден айрылдық походу. Еще мынаның артында шкаф походу. А, міне тұрғы шкаф. Ну, әрине обидно. Әрине. Коптерден айрылып қалдық. Енді жаяу барып коптер сатып алу керек болып тұр мынаяқтан барып. Ну, енді мынандай ресурстар таптым ананың ішіне. Әйтеуір голый үй емес екен как бы. Не дегенмен. Мына жақта мен рекатет жүрейін керек емес заттардан. Так, так, так. Мана басында қарап кеткен свалканың қасында тұрған үй. Қалай болып жатыр үйің? Негіне ұят? Менің ойымша бұл үй біздікі. Мына жағы МВК қараңдар. Надан қазір үстінен 4 сиха берем, ары қарай. Тағы да 8 сиха. И дамой ғой бұл үй деген бұйырса. Ал кеттік ал, бірінші кәм жос керейді. Мына жақта бір үй бар міне бұйырса. И мына жерде бір үй бар. И мына жерде бір фермердің үйі бар. Если осы фермердің үйінде көптеген кукуруздар шығатын болса, біз, конечно же, монетаға байитын боламыз. МВК. Лестница бәрі бар. Так, антирейдерлер жоқ шығар деген ойдамын. Так, так, так. Оп, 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 оп. Опа. Ема! Шуш кеттім ғой, құдай сақтасын.
Ема, анау үйдің ішінде қазір енді анау. Анау дәл астында отыр, мен естідім қазір. Есіктің дәл астында шығар деп ойлаған жоқпын. Но бірақ естідім. Ё-майо, анау қайтып ана жерден тіліп кететін болды ау. Так, менде жалпы идея бар. Мына жерде кит броня бар менде. Так, мынаққа калашты екінші оқ тастаймыз. Кит броня алам. Кеттік жаймен көрейік. Бірден істегісі келіп отыр. Ұйықта, братишка, ұйықта просто. Бірақ ракеталарымды тек тұсады оң. Он екі мүсірі шығарып бірдің олмаған. Чөт ен надо дақпай, зачем ты меня убил, черт на туре. Ага. Мал. Ресурстар тасып жетсіпті. Кәз мен саған қайтып келем кәзір қазына туре. Кәз мен еден бар тезірек ракета сешкі алып байтам. Анан до конца тесіп сайым. Мал, мал, мал. Ема, еще біріншісін. МВК қылып тұсап тұғы кәдім көрей. Ё-майо. Ну, енді как бы азмаз компонент. Ем, 12 мың сера. Ну, ем, манағы мен тратиткен серамды қайтарып бермейді. Сишкамды. Азалып қайтыппын, азалып қайтыппын әрине. Жақсы, кеттік свалкадағы бір үй бар. Соны рейдетіп қайтайық. Мына жерде бір үй тұрады міне қазір. МВК есігімен кәдімгідей. Қаз, қаз, просто қаз натуре. Рейдет тапты ғой мына үйді. Ё-майо, не өкпетті. Бүгін өші бүгін үй рейдет аламыз а біз. Мен рейдет дейтін үйімнің бәрін рейдет біткен ғой мыналар деген кәдімгідей. Мына ферманта рейдет саған міне. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опана, опанашынки. МВК кам полностью. Так, так, так. Тығылып тұрған үйім ол деген так. Разырнай ұмытып кетіппін әрине. Бақайым дәлші. Опа, опа. Печке қайнап тұр еще. Походу бір новичоктың үйі сияқты қараңдар. Так, мына ящикті көреген неде болса. Ага. Я менің рейдеткім келген үйлердің барлығын рейдетіп кетіпті. Мен жетіспей қалдым. Басқа үйлер табайын десем, нормаль такой үйлер жоқ. Еще қасыма Маккензи келгеннен кейін манағы рейдет алмаған Ғазекеңнің үйін барып жаймен екеулеп рейдетіп кетейік дедік. Ол үйде әрі көптеген ресурстар болды. Так. Анау үйде, үйде, үйде анау. Ресурстарын тасып атыр мал. Алды. О, хорошо, хорошо, хорошо. Мы тут. Балдарының көттерін түсірейік кішкене. Оп, оп. Мына нағапталда жүр. Анау ма есік ашқан? Иә-иә, үстіңіз ракетасы ме бар? Өлді ғой, өлді ғой, өз-өзін өлтіріп тұрады ғой. Сөзі. Пошел ты, өрет. Так, үшінші верстак. Ага, қайтадан шкафын қойған ба сол жерге? Барай, келер, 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 все нормально, все хорошо, все под контролем. Главный үйіндегі антырап жоқ шығар деген ойдамын. Ага, шо, просто до конца рейдету мынау үйді деген принцип болып қалды да, просто принципиально рейдеттім да. Анам ба. Сол ғой, үй деген вообще кәм странный екен неде болса. Е, анау. Қазір ондай қазық, ондай қаздардың үйлерін до конца рейдетіп кетеміз. Опана, ема, ящиктері залочены кәдімгідей. Бәне. Аха. Просто мені мана өлтіріп тұрды да, қолымдағы заттарыммен. Зря да, зря өлтірді зря. Спалкасы бар ма екен? Спалкасын сындырған сияқтымын жалпы. О, міне менің топ сетім. Сен мына жерге кел, мына жақта топ сет бар. Ну, үйінде кәм дым жоқ. Емес кәм базар жоқ, бар екен жалпы. Охо-хо-хо-хо, пулик бар нәнің үйде, прикинь. Басың жасамайды екен ғой сен баланың. Таптаза. Таптаза? Үйдің ішіне кір, көп деген заттар бар ананың ішіне, мен саған лесенсия қойып берейін. Барлық заттарды лутат етіп шық үйден, мен сен көп тұрмен күтем. Анау кеатр сыртта жүр есі, че сырттан шық өлтіріп тасаң бат. Сен заттарыңды алып алайын деп отқан сияқты анау. Дәл астында, оң жағында. Хорош.
Яр рейтімізді бітірдік, бұл соңғы рейт болды. Ананың үйіндегі ресурстардың барлығын алып кеттім. Мен өмшедім қалмаған сияқты. Енді үйімнің қасында нефтеушка бар. Нефтеушканы просто так тонағым келген жоқ. Үйімде итакта ресурс көп. Ал мен бұрынғы трюк жасайын дедім коптермен үлкен вертолетті жаратын. Дәл қазір жазыңдар. Оны жасай алдым ба или жасай алған жоқпыз ба? Видеоны паузаға қойып жазыңдар комментарияға. Кеттік, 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 маленькая нефтеушка. Ага, все, дайындалар кәм, жоғарға тұр кәдім бірей. Кәм, жосткий трюк кетейін деп отыр ал қазір. Так, дайын болсаң айт бір, нормально бір, тұру ал өзіңе. Кетті ал. Ху-ху-ху! Қыпыстан зайтай, қыпыстан зайтай. Аспаннан көт, жарыласың қазір, қадаласың кәдім бірей. Дайындал, жақындақ болды, на қазы кең, жақындақ болды. Дайындал. Сен близк тұрып алдың, слишком близк тұрып алдың қазір. Так, давай, қадал. When the bass drops, my ears go. Өт көтесің қазір сен. Бәлә. Кәм. Битіңнен бар о, битіңнен кәм. Шапалақпен жандыр жүретін бала екен сен. Неге ол тауыр о, битіңе дейін. Я ничего болып тұрады. Осындай қызықтарды жасап тұру керек видеоларда. Жасай алмадық ничего. Келесі видеода жасаймыз. Енді до конца қарағандарың үшін ат души рахмет. Видеомыздың соңына келдік. Бұл видеода жасаған заттарымның барлығы сендерге ұнаған деген ойдамын. Келесі видеода одан да әдемі болып шығаруға тырысам әрине. Комментарияға жазып кетіңдер. Келесі видеода не контент жасайын, қандай зат сендерге ұнайды. Соны жасауға тырысам әрине. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі видеода кездескенше.